Тунгуш президент күні Кербұлақ ауданында салтанатты жиын өтті. Елбасының ерен еңбек айтылған шарада көп балалы аналарға алтын алқа мен күміс алқа табысталды. Сонымен қатар 8 тұрғынға ауданның құрметті азамат атағы берілді. Менің елбасым, менің елбасым. Елбасы есепсіз көп нәрсен істеді. Ел тізгінін алмағайып, аумалы төкпелі ең қиын кезеңде қолын алды. Тарихтың да, тағдырдың да сыннан абыроймен өтті. Тәуелсіздік жолында атқарған ол істерін күреңбелдік ағайын арнай ұйымдастырылған көрмеден, сосын деректі фильмнен тағы бір мәрте көріп білді. Ал бас қосуда сөз алғандар тұңғыш президенттің адами, тұлғалық қасиетіне тоқталды. Нұрсұлтан Назарбаевпен жүзбе-жүз кездескендер әсерлі сәт жайлы әңгімелеп берді. 2001 жылы жаңа білім және ғылым қызметкерлерінің бірінші съезінде съезден бір күн бұрын Нұрсұлтан Әбішұлы Қазақстан бойынша 9 ұстазды қабылдаған болатын. Соның біреуі мен болдым. Жаныма жақын келіп, ол кісі, сен қайдан келдің деп, сол кездегі өзің жеке фото корреспонденті Буднеевтің түсірілген үлкен портреті қазір үйімнің төрінде тұр. Ол менің талисманым деп толық айта аламын. Кербұлақ жерінде елге жерге пайдасын тигізіп келе жатқан нағыз патриот көп. Соның бір қатар ауданның құрметті азаматы атанды. Абыройлы атаққа ие болғанның бірі Гүлнар Шакенова, 14 баланың анасы, 4 немеренің әжесі. Алтын алқа егері ұрпақ тәрбиесінде елге өнеге көрсетіп жүр. Сол еңбегі бағаланды. Отбасымызбен өнегелі отбасы, өнерлі отбасы, сол жарыстарға белсене қатысамыз балаларымызбен. Әр баланың өз несібесі өзінде. Сол балалардың арқасында осындай жетістікке жетіп, сіздерді де осындай үлкен мәртебелі болсын деп тілектеспін. Ауданда Гүлнар Шакенова сияқты батырана көп. Осы салтанатты жиында үшеуіне салтанатты түрде алтын алқа табысталды. Тағы 13 ана күміс алқасын мойнына тақты. Кітапхана ісінің үздігі дейтін тағы бір марапат бар. Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасы тағайындаған бұл төсбелгі күреңбелдік екі азаматтың кеудесіне тағылды. Бұл кеште көшбасшы жастарға да құрмет көрсетілді. Алматы облыс әкімінің жастар сыйлығын үздік жас саясаткер, үздік жас ұстаз және жасыл ел жасағының үздік сарбазы номинациясы бойынша жеңіп алған жастарды ауылдастары төбесіне көтерді. Көпшілік құрметіне ауыл өнерпаздары концерттік бағдарлама ұсынды. Әділет Балтабек, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан.